Қараңыздаршы, өте керемет. Бұл енді стрелицияның кіші түрі, қыздар. Мынандай керемет, қараңыздар, кераманың осындай керемет кашпосына отырғызып беремін. Қазір циркон шашамын, қыздар. Міндетті түрде пересадкадан кейін циркон шашылу керек. Осындай топыраққа заказ берсеңіздер болады, қыздар. Осы топырақты өздеріңіз жасап үйренсеңіздер де болады, қыздар. Гүлдер курсында міндетті түрде үйрететін боламын. Қараңыздаршы, міне, қанша қинап қыссаң да, міне, көрдіңіздер ма, тамырын біріктіріп, тамырын шірітпейді, қыздар. Бұл қаншама қоспасы бар, менде отзыв өте көп топыраққа. Осындай топыраққа заказ берсеңіздер де болады. Осындай пересаженный керемет гүлдерге де заказ берсеңіздер болады. Топырақ, мынандай қоспалар бар, қыздар, қараңыздар. Гүлдерді әдемі етіп өсіру үшін міндетті түрде білім керек, қыздар. Дәл қазір 18 ноябрь күні гүлдер курсы басталады, қыздар. Сол жақта тіркеліп, орын алсаңыздар болады. Жекелей оқимын десеңіздер, жекелей үйретемін, қыздар. Жекелей курстың бағасы 10 000 теңге, ал егер де чатпен оқимын десеңіздер, бағасы 5000 теңге, қыздар.